коронавирустың кең тарқалуына байланысты қазіргі күндегі халат бүткіл инсаниаттың бір бүтінлігі екенін және бір мәрте дәлелдемекте. Бүгін бүткіл инсаниаттың машқаласы бір, тағдыры бір. Оның ең үлкен байлығы денсаулығын сақлау, өмірінің дауам ету һәм алдыңғы көңілік қалған тұрмыс тәрзіне қайту үшін тынымсыз күрес алып бармақта. Дүнияның базы бір мемлекетлері бұл мәселеде ақсап, ұнамсыз ақыбетлерінде жәбірленіп атырғанынан бәршеміз қабардармыз. Малыматларға қарағанда, бүгінгі күнде дүнияда әр секундта бір адам коронавируспенен кеселенбекте, әр минутта болса үш адам коронавирус себебілі көз жұмбақта. Карантин, өзін-өзі изоляция ету, һәм басқа да ілажыларды әмелге асырылмағанда бұл санлар және де аяншылы санларды көрсеткен болар еді. Бұдан тысқары жоғалтулар саны тек қайтыс болғанлар менен ғана өлшенбейді. Экономикаға, ісілеп шығаруға, инсанлар қалбіне беріп атырған соққылардың аяншылы ақыбетлерін санлар менен көрсету қиын. Мемлекетіміз басшысы тарапынан белгілеп берілген ісілажылар нәтижесінде елімізде ісілеп шығару һәм тұтыну көлемі қысқарған жоқ. Шет мемлекеттер менен байланыслар да тоқтамады. Ісбілерменлер һәр тарапымен қолдап-қуатланып, экономиканың тұрақты ісілеуі тәмінленді. Ең ахметлісі халқымыздың социалдық қолдап-қуатлауға қаратылған салмақлы ілажылары нәтижесінде адамлар дәрматының кемейіп кетуінің алды алынды. Жанын қауіп-қатерге қойып, вирусқа қарсы күресіп атырған шипакерлеріміздің анық механизм тикарында һәм финансылық, һәм рухи қошаметлеудің үздіксіз жолға қойылғанлығын, жедел пәтелер менен карантин зоналар һәм емлеханалардың салынуы нәтижесінде һәр қилы себептер менен сырт елдерге шығып кеткен пұқараларымыз бүгінгі күнде өз үйлеріне қайтарылмақта. Сынаулы күндерде мемлекетіміз пұқараларын пандемиядан қорғауда, кеселенгендерді емдеуде, халқымызды саламат тұрмыс тәрізіне қайтаруда зарур ілажыларды көрмекте. Тілекке қарсы өзіміздің шаңырақ ағзаларымыздың, жақынларымыздың, соның менен бірге дастарханымыздың берекетлі болуы үшін осындай іс ілажыларды әмелге асырылып атырған бір пайтта бізде саламатлығымыз хақында қайғыруымыз шарт. Медициналық қаптағын қол беріп сәлемдеспен, аралықты сақлаңыз, зарурат жүзесінен үйден шықпаң деген шақырықларға немқұрайдылық пенен қатынаста болмауыңыз лазым. Адамлардың осындай әрекетлері ақыбетінде соңғы күндерде коронавируспенен кеселдену халатлары көбейіп бармақта. Бұндай бейпарвалық, ітібарсыздық, карантин қағидаларына әмел етпеу коронавирусқа қарсы күресуде ескен жетіскенліктерімізді жоққа шығаруы мүмкін. Осы жылдың 13 июль санесінен бастап 1 августқа шейін мемлекетімізде күшейтілген карантин ілажылары қатаң түрде әмел етуіміз лазым. Құрметті район халқы һәм отандастар, президентіміз айтқандай, һәммеміз және де бірлесіп, сабырлы, шыдамлы болсақ, шипакерлеріміздің ұсынысларына толық әмел етсек, әлбетте бұл кеселікті жеңіп өтеміз. Бұл күресте медициналық ілажылармен бірге қатаң тәртіп, төзім һәм үлкен жауапкершілік көрсетуіміз лазым. Коронавирусқа қарсы күресуде әмел еткен әрбір қатаң карантин қағидалары арқалы өзіңіздің, перзентлеріңіздің, шаңырақ ағзаларыңыздың, соның менен бір қатарда жәмиетіміздің, мемлекетіміздің, бүткіл инсаниаттың саламаттығын сақтаған боламыз.